Нұротанның съезі біткен соң, ел президент креслосына отыруға таласып жатқанда, мына жақтан жарнама берушілер оны сәтті пайдаланып жүрген сияқты. Біреулер елбасы отырған кресло деп орындықты 1,5 миллион теңгеге бағалап, оны жарнама сайты арқылы сатылымға шығарған. Жарнамасы жер жаратын орындық 1,5 миллионға бағаланса да көп ұзамай сатылып кеткен сияқты. Өзін Александр деп таныстырған жарнама беруші, оған шынымен президенттің өзі отырғанын жазып, сатып жібергенін айтып сендірмек болды. Ал съездегі әрбір креслосының түр-түсіне дейін білетін нұротандықтар бұл мүмкін еместігін айтып, елбасы отырған ешбір кресло сатылмайды деп жауап берді. Айта кетейік, өткенде съезден соң президент креслосынан нағыз талас басталды. Елбасы шығып кеткен соң, сол орынға жапа тармағай жабысып, ел жарыса фотоға түскен болатын. Интернеттегі кресло тура сондай ашық, қоңыр сарғыш түсті, бірақ ол шындыққа жанаспайды. Түсі ұқсас болғанмен мүлдем ектірлі. Съезде қойылған орындықтар біздің қоймада тұр. Ауқымды шаралар болғанда алып шығамыз да, шара біткен соң орнына қайта апарып қоямыз. Оның сатылымға шығуы мүмкін емес.